25-ші қараша күні Елордада тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың төрағалық етуімен Нұр Отан партиясының аумақтық филиалдар өкілдерінің басқосуы өткен болатын. Елбасы партия жетекшілері алдына бірнеше маңызды міндет жүктеді. Осыған орай Нұр Отан партиясы облыстық филиалының төрағасы өңір басшысы Оңдасын Оразалиннің жетекшілігімен аймақтық партия активтерінің жиыны өтті. Сенім, диалог, болашаққа нық қадам Нұр Отан партиясының жеті серпіні. Халықтық партияның тамыз айында қабылданған жүйелі жаңғырту бағдарламасы осылай аталған еді. Өңір басшысы алдымен аталмыш жоба бойынша жүргізіліп жатқан партияның аймақтағы жұмыстары туралы есепті тыңдады. Бюро шешімі аудандық филиал төрағаларына орындау үшін жолданды. Партия төрағасының тапсырмасы бойынша республикада Нұр Отан партиясының кадрлық резервіне үміткерлерді іріктеу пилоттық жоба жүзеге асырылды. Елбасы мықты көшбасшылар мықты партия қағидаты бойынша сапалы партиялық электрондық қалыптастыруды міндеттеген болатын. Осыған орай әйелдер қауымының кем дегенде 30% және жастардың 20% партияның сайлау тізіміне енгізуді жүктеді. Нәтижесінде кандидаттардың 58% әйелдер, 41% жастар құрап, орта жас көрсеткіші 39-ға жетуі тиіс. Шын мәнінде бұл еліміздің саяси даму кезеңінде бір маңызды оқиға болды деп айтсақ болады, өйткені қоғамдағы өзекті мәселелер көтеріле білді. Соның бірі енді мен үшін ең маңызды болған екі мәселеге тоқталып өткім келеді. Біріншісі, мен өзім ауылда өскен баламын. Елбасы 2023 жылға шейін барлық ауылдарды ауыз суымен толықтай 100% қамтып өту туралы мәселесін көтерілді. Бұл шын мәнінде мен үшін өте үлкен қуаныш. Сонымен қатар келесі болатын сайлауда елбасы жастардың да орнын арттыру, жастардың үлесін арттыру мәселесін көтерген болатын. Яғни 35 жасқа дейінгі жастардың кез келген мәслихатта мәжілістегі үлесінің 20%-ға шейін жеткізу, яғни әрбір 5-ші депутаттың жастардың қатарынан болуы, бұл мен үшін өте үлкен қуаныш және мәртебе деп білемін. Аудандық бастауыш партия ұйымдары жетекшілерінің есебін тыңдаған аймақтық басшысы аудандардағы партия жұмысына қатты сын айтты. Облыс әкімі партия мүшелерінің санына емес сапасына мән беруді тапсырды. Биыл партияға мүшелікке тіркеліп қана қойып, жарғы сақтамаған 10,000 ақтөбелік шығарылған. Жиын соңында партия қатарына бірнеше азамат салтанатты түрде қабылданды және партия қатарына азаматтарды қабылдауды жақсы нәтиже көрсеткен кей аудандық партия жетекшілеріне алғыс хат пен бағалы сыйлықтар тапсырды. Жұлдыз Мейірханова, Алексей Оразов, Тәулік.